Ақжар ауылының тұрғындарымен кездескен мәжілісмендер жаңа технологияны меңгеру үшін білікті мамандар керек екенін айтты. Әсіресе өндіріс саласында сауатты кадрлар тапшы. Жергілікті кәсіпкерлер бұл мәселеге қатысты өз бастамаларын көтерді, дейді депутаттар. Сіздердің кәсіпкерлеріңіздің арасында инициативалар бар, сондай қазір мынау темір балқытатын машина жасау саласында біз білеп айтамыз, высоколегированный мынау темірлер керек бізге. Соны балқытатын завод салатын инициативалар болып жатыр міне. Оның бәрін біз қолдаймыз, өйткені біздің елімізге сондай жоғары сапалы темір, мыс болсын бізге керек ол. Халық қалаулары көктаулықтармен де жүздесті. Мұндағы жергілікті тұрғындар ауызсудың сапасына қатысты мәселелерді көтерді. Су аламыз, судың бәрі дұрыс жекпейді. Крандарымызды жылда алмастырамыз. Фильтр қойдық деп, білмеймін қойған қоймаған. Анализ алатын органның адамдары соны мұқият қарап, судың, халық ішіп отқан судың қаншалықты бүгін таңда стандартқа сай екенін тексеріп, егер осы мына су құбырын тартқан компания сол судың болашақта халыққа мынау пайдалы екендігін толық зерделемеген болса, соларды жауапқа тартып, бүгін біз сол судың қалыпқа келтіретін мүмкіндігін жасауымыз керек. Халық қалаулары Ақтөбе мыс компаниясының жұмысымен де танысты. Ауыл тұрғындарының 70% қазір кәсіпорында еңбек етеді. Мұнда жылына 5 миллион тонна руда, 60 мың тоннаға дейін мыс, 45 мың тонна мырыш қоспалары шығарылады. Компанияның құрамына 2 фабрика, 2 кеніш кіреді. Кәсіпорынның жұмысымен танысқан депутаттар бірқатар кемшіліктерді анықтады. Белгілі болғаны, компанияда кәсіподақ ұйымы құрылмаған, жұмыс беруші мен жұмысшының арасында келісім шарт жоқ, әрі олардың балаларының жазғы демалысы дұрыс ұйымдастырылмайды. Болашақта ойлаймын, бұл мәселе өзіндік шешімін табады деп, дегенмен коллективтің, жұмыскерлердің өздерінің жұмыс орнынан қандай әлеуметтік көмек алатындығы, қандай әлеуметтік шектеулер немесе шешілетін мәселелер бар екендігін нақты шартпенен белгілеп отыру керек. Жұлдыз Алмасқызы, Бақытжан Едігеев, Ақтөбе телеарнасы.